Қазір хабарымызды қысқа нұсқа ақпараттар легі жалғастырады. Қарағандыда қуат үнемдейтін материалдардан үй салынып жатыр. Бұл үйдің құрылысына арнайы терезелер, жылу радиаторларының артындағы экрандар, кіреберісте қозғалысқа жанатын шамдар және дәретханадағы ағатын су көлемін реттеп тұратын құрылғылар қолданылады. Қала басшылығы басқа да нысандар салуға қуат үнемдейтін технологияларды қолданбақ ниетте. Сондай-ақ қаланың оңтүстік шығысындағы жаңа үйлерде кәдімгі жылу радиаторларының орнына үйдегі температураны реттеп тұратын үнемді жылыту жүйесін қолдануда жоспарда бар.